Республика күні өмірде бар сән салтанатымен аталып өтілуде. Дәл осы ел үшін маңызды мерекеде Жамбыл ауданы Тоғызтарау ауылдық округіне қарасты жаңа өткел ауылында кіші футбол алаңы пайдалануға берілді. Балалар игілігіне берілген алаңды соғуға аудандық бюджеттен 11 миллион теңге бөлініп, Бексұлтан Бірлік құрылыс компаниясы жұмыстарын жүргізді. Ауыл тұрғындары асыға күткен алаңның ашылуына аудан әкімінің орынбасары Мақпал Досымбекова, ақсақалда және жаңа өткелдіктер жиналды. Бүгінгі ашылып жатқан нысандарыңыз құтты болсын. Республика күні қарсаңында жаңа өткел ауылына бұл үлкен сый деп ойлаймын. Осында енді жас спортсмендер осы әлемге танылатын спортшы болып шыға берсін. Жаңа жүргізуші айтып кетті ғой, осындай нысан бізде 145, осымен 146-шы нысан ашылып жатыр, спорттық нысан. Соның ішінде 45-і осындай алаңша шағын футболға арналған. Былтырғы өзіне өздеріңіздің осы Тоғызтар ауылында да осындай алаң ашылған болатын. Жалпы аудан тарапынан өздеріңіз білесіздер, осы спортқа көп көңіл бөлінуде. Бүгінгі күнге 7 үлкен спорт кешені бар. Айта кетейік, ауданда бұқаралық спортты дамытуға үлкен мән беріліп, 145 спорттық нысаны жергілікті тұрғындарға қызмет көрсетуде. Жандыр Абдыраманқызы, Әлімжан Ақпаев, 77 News.